Көп болды жазбай кеттім өлең жырды, бөлесейін ішімдегі білген сырды. Бұл өмірі біле білсең емтихан ғой, алдыңда қиын белес тұрды. Сүрінбей өте білсең бақыттысың, кейбіреулер төтеп бермей қалып жүрді. Өлімнен ұят күшті екендігін ұқпайтын жандарға да құлақ түрдім. Қиындықсыз өмірдің мәні болмас, барлығы да оңай болса сәні болмас. Арзанның бағасының татымасын, білгендер талпынады гүлдей солмас. Қиындықтың артында бақыт барын, кештеу біліп жатады орын толмас. Кейбіреулер үйленбей ұзақ жүрер, бойдақтықпен масаттанып өмір сүрер. Үйленіп бала шағалы болғанда, ақылға енді ғана құлақ түрер. Барлығы да кеш болады пайдасы не, өкініштен бармақ тістеп ұзақ жүрер. Балалары 20-ға келген кезде, 60-ты алқымдайсын өтер лезде. Қазақтың 25-ін еске алып, өкінесін кеш болғанда көңіл сезген. Әр нәрсенің уақытында пайдалану керектігін ұмытпай ал осы кезден. Қазіргінің жастарына қайран қалам, мүмкіндіктің бәрі бар ғой ойға салам. Интернеттен танысып жүз көрісіп, кімнің қандай екенін біліп алам. Махаббатты байлыққа айырбастап, жүргендерге шынымен қайран қалам. Үйленген соң жаңа өмір басталады, бөлек шығам деушілер бас салады. Ата-ене тәрбиесін алмаған соң, өмірден таяқ жеуі расталады. Жарым жыл, 1 жыл деген өте шығар, түсінгендер үлкендерден бата алады. Үй болған соң қазан табақ сылдырлайды, түсінгендер әбестеу іс болдырмайды. Түсінбеген кейбір жастар асығыспен ажырасып сылтау айтып былдырлайды. Екі ортада балалары жетім қалып, өмірлері бір сәтте бұлдырлайды. Өкінішпен өтпес үшін өміріңді, соға біл қызған кезде теміріңді. Өткінші қиындыққа төтеп берсең, бақыттысың сен нағыз емеурінді. Бақыттың кілті қолда сабыр сақта, ата-анаңның адал сүтін сен де ақта. Өмірдің сынағына сүрінбестей, өзіңді осы кезден іспен бапта.